Жаңалықтарымызда шұғыл ақпараттан бастаймыз. Батыс Қазақстан облысында Қазавто авиақұтқару тікұшағы апатты жағдайда қонып, салдарынан 4 адам қаза тапты. Және бортта болған тағы 2 азамат жарақат алған. Шу кезінде әуе кемесінің ішінде 5 экипаж және 2 жолаушы болған екен. Апат сағат күндізгі 4-тер шамасында Чапурино елді мекенінен 6 шақырым жерде болған. Қазтрансойл тапсырысы бойынша құбырды әуеден шолу үшін ұшып шыққан Қазавиақұтқару акционерлік қоғамының Ми-8 тікұшағы жерге қатты екпінмен қонған.